Қазақстандық ғалымдар тәжікстандық мамандармен бірлесіп шипалы өсімдіктен дәрілік препарат шығармақ. Тәжікстан тауларында сирек кездесетін өсімдіктер өседі. Бүгін қос елдің ұлттық ғылыми академиясының өкілдері осы және өзге де бірлескен тың жобаларды іске асыру мүмкіндігін талқылады. Қазбиофарм ұлттық холдингінде өткен басқосуда ынтымақтастықтың бағыт-бағдары айқындалды. Жалпы Қазақстан мен Тәжікстан ғалымдары Орталық Азия аймағына тән мәселелерді шешуге арналған жобаларды іске асыруға мүдделі. Атап айтқанда, су басқару ісін жетілдіру, уран өнеркәсібін оңалту, сейсмикалық қауіпсіздіктің мемлекетаралық нормаларын бірлесіп әзірлеу мүмкіндіктер айтылды. Аса қауіпті індеттер шекара талғамайтын біздің соңғы коронавирус инфекциясы пандемиясы нақты көрсетті. Сондықтан да біз осы бағытта мониторингтік зерттеулерді, жалпы ғылыми зерттеулерді бірлесіп жүргізуге екі жақты ортақ пікірге келдік.